Амансыздар ма, қымбатты оқырмандар? Бүгінгі мерекелік тікелей эфирге қош келдіңіздер. Баршаңызды халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. 8 наурызда емес, барлық 365 күн бақыттан бастарыңыз айналып бүгінгідей осындай әдемі гүлденген әлемнің ішінде отыра беріңіздер. Мейрамдарыңызбен, ал бүгінгі тікелей эфир, мен енді күнделікті сіздермен бірге осындай тікелей эфирге шығуға кеше уәде берген болатынмын. Сондықтан бүгін еркін тақырып, мереке болғандықтан, бүгінгі мерекелік көңіл-күймен. Гүлзейра, сәлем жаным, қалайсыздар? Менің бұрыннан, сонау 2000 қай жылдардан бергі келе жатқан оқырмандарым, нәтиже көрсетіп жүрген мықты қыздарым, баршаңызды бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтаймын. Ал енді бүгінгі эфирге қазір кешегі тақырыпты біршама интеграция жасап, сіздермен бірге бөлісіп, айтып, одан кейін өздеріңіздің запростарыңыз жіберсеңіздер, өздеріңіздің сұрақтарыңызбен менмен бірге тікелей эфирге кірсеңіздер болады. Бүгін сондай бір керемет күн болып тұр. Баршаңызға мерекеңізбен, наставник дейді, рахмет, рахмет. Ал енді сізден көп мотивация аламын дейді. Мен де өзімнен өзім күшті мотивация аламын. Өзіме өзім қуанам ғой. Осындай Алла Тағала күш бергеніне я мощь, я сила деп өзімді әрдайым алдыға қарай жетелеп жүрем. Сондықтан сіздерге де сондай. Бүгін маған голосовой жібердіңіз дейді Ақбаян, я дайректке жазып жатқан кезде. Ал енді қазір мен кішкене комментарийді өшіріп қояйын, содан кейін запростарыңызды жіберіп, өзін көрсете алатын, өзін бүкіл мына жердегі көпшілікке сұрақтарын айта алатын адамдар болса, менімен қосылсаңыздар болады. Оған дейін мен кешегі бір әңгімелерімді айта кетейін. Я вас обожаю дейді. Сұрақтарыңызды аха жаза берсеңіз болады. Мереке құтты болсын. Астанаға сәлем. Оқырмандар біраз қосылғанша айта отырайын. Ал енді мен бүгінгі бір әңгімемен бастайын. Әңгімемді көп уақыт созбай. Баяғы заманда бір кісінің құсы болған екен. Ол құсты ол мынандай клеткаға сақтап бағады екен. Ешқандай ешқа шығармай, тек қана соның сайрағанын, құстың әнін тыңдап отырады екен. Ол құс Индиядан, үнді жерінен алып келген екен. Содан бір күні әлгі қожайыны Индияға қайтадан барам деп жолға шығатын болады, сол кезде жаңағы құсын айтып, мен енді сенің еліңе бара жатырмын, сенің еліңнен саған не алып кетпейін дейді. Сосын жаңағы құс жылайды, мені еліме апарып тасташы, мені маған бостандық берші дейді. Сосын жоқ, ондай бере алмаймын, мен сені өте қатты жақсы көремін, сенің осылай менің қасымда өлең айтып өстіп тұрғаның керек дейді да, жаңағы алтын клеткасына салып құсын отырғызып өзі Индияға кетеді. Кетіп барған кезде онда саған Индиядан не әкеп берейін дейді, туған еліңнен, туған жеріңнен не әкеп берейін дейді. Сонда әлгі құс айтады, маған ештеңке керек емес, бірақ мен осындай бір орманда, осындай бір селение ауылда мен секілді құстар бар, менің өзі туылған жерім сондай жер, сол жерге барып менің жаңағы мен секілді менің туысқандарым дейді ма, жаңағы мен секілді құстарға барып менен сәлем айт дейді. Мен осы жерде екенімді, менің тірі екенімді, менің бостандығым жоқ екенін просто соны айтып кет болды деді. Сөйтіп жаңа қожайын Индияға барады. Индияға барып жаңағының құсының ауылын тауып алады. Сөйтіп орманға жаңа құс тұратын жерге барса, көп өз секілді, сол өзінің құсы секілді құстар тұрады. Сосын жаңа құстарға қарайды да, жаңа бұл енді аңыз әңгіме. Сосын жаңағыдай қожайын айтады, мен өстіп сіздердің осындай-осындай деген құстарыңызды клеткада ұстап жүрмін пәленше жыл, ол менің үйімде бостандығы жоқ оған, бірақ ол сіздерге сәлем айтты, өзінің осындай жаңағы Англия елінде сондай жерде менімен бірге тұратынын айтты дейді. Сол соны айтып қалған кезде жаңа бір құс ағаштан жерге топ етіп құлап өліп қалады. Сөйтіп ана қожайын есі шығып қайтадан қайтады өзінің еліне, Англиясына. Сосын келген кезде құс айтады, сен маған қандай сәлемдеме айтып келдің, мен елімдегі жаңағы менің туысқандарыма, менің неме бардың ба дейді. Сосын ана айтады, бардым, бірақ деген саған жаман хабар айтайын, только мен барып сен туралы айтқан кезде пәленше жыл бұрын сені осы жерден алып кеткенімді, балапан кезіңнен, қазір менің үйімде өсіп жатқаныңды, осындайға жеткеніңді, бірақ мен саған бостандық бермейтінімді айтқан кезде бір тура саған ұқсайтын құс жерге топ етіп
құлады да өліп қалды. Сен туысың бекен, бауырың бекен, енді өте қатты сені танитын біреу шығар, әйтеуір өлді дейді. Соны ести салған кезде жаңағы құс клетканың ішінде тоже тарс етіп жерге құлайды да қатып қалады. Сөйтіп жаңа қожайын айтады, ойбу, бір құсты жаңа Индияда өлтіріп кеттім, енді екінші құсты мына жақта өлді. Жаңа туысқаны болған шығар, мамасы мекен, бауырым мекен, қап дейді да бұны алады да далаға енді шығарып тастайды, өлді деп. Сол кезде жаңағы құс ағаштың басына шығады да ұшып кетеді. Соң кетіп бара жатып өзінің қожайынына айтады, саған көп рахмет, менің өзімнің жаңағы рулас дей ма, тұқымдас дей ма, өзімнің жаңа туысқаным маған ақыл көрсетті. Мен мына бостандыққа қалай шығуым керек екен, өзінің мысалымен мені өстіп бостандыққа шығарды. Сен маған тағы да пәленше жыл бостандық бермейтін едің, бірақ менің өзімнің туысқандарым көмектесті маған деп сөйтіп ұшып өзінің еліне, Индиясына кеткен екен. Кеше мен осы тікелей эфирді салғаннан кейін енді астыңғы комментарияға біреу кісілер, бір тәтелерім дейді ғой, жазып кетіпті, осы сенің сағаттап сөйлеген ақылың кімге керек, сен бірдеңке қыртыватым деп ойлайсың ба, сені кім тыңдайды, немесе жаңағыдай сені тыңдап отқан кезде ұйқымыз келіп кетеді деген секілді. Мынандай рулас дейді ғой, рулас, туыстас, заманы бір, амалы бір, бірдей кісілердің кейде бір ауыз сөзі жаңағыдай бүкіл өмірді сақтап қалады, бүкіл өмірге деген күш береді. Мүмкін менің жаңағы 60 минут бір сағат сөйлеген сөзімнен түк ұқпайтын шығарсыз, бірақ ішіндегі бір ауыз сөз, бір ауыз әңгіме адамның бүкіл жан дүниесін қопартып тастап, бүкіл жаңағы алға деген бір сенімін көбейтіп алға көтеріп жіберуі мүмкін. Жаңағы құстың өзінің туысқанын айтқан секілді, мен сіздердің әрдайым айтып жүрем, онлайн әпкелеріңізбін, онлайн сіңілдеріңізбін, сіздің үйіңіздің бір мүшесімін. Менің жүрегімдегі болып жатқан дүние, мендегі опыт, мендегі білім, мендегі осы бағана айттым ғой, мощь, сила, мендегі күш мүмкін сізді де жетелеп жіберуге. Жаңағындай құс екеш құстың өзіне бір өзінің тұқымдасы, өзінің бір несі көмек берді ғой. Сол секілді адамның күні адаммен дейді, адам біреуге ілініп кетіп өмір сүреді. Кейде бір орыстардың да сөзі бар, мы не знаем о чем, не дейді андай, пожелать, пока не знаем у соседа дейді. Қалай орысшасын дұрыс айта алмай қалдым. Мен дейді өзім не армандауды білмеймін, пока көршім оны алмағанша дейді да. Адамдар сондаймыз да, мысалы біз тіпті кейде арманымыз да жоқ болып қалады. Қасымыздағы біреу, көршіміз немесе туысымыз бір күшті бірдеңке істеп жатса, вау дейміз да, бізде сондай істеп жатамыз. Иә, мысалы бала тәрбиесі жөнінде болсын, үй, басқа жағдайдың барлығында біз көбінесе басқаға ілінеміз. Адамның күні адаммен деп Құдай бекер айтпайды. Сондықтан мен өзім сонау 2000-ші жылдары, 2010-ші, мен Тарсуновты, сосын тағы да Сатиадас, семейный проблемалар туралы айтатын, иә, сосын тағы кім бар еді, Луиза Хей, Ангелина Могилевск, көптеген Свияш, Синельников, сол кісілерді 2008-2005 сондай кездерден бастап тыңдадым. YouTube қай кезде шыққанын білмеймін, әйтеуір осындай одноклассники болатын видеолар болатын, интернетте видеолар болатын, сайттар болатын ол кезде. Сол кездерде мен ең бірінші жаңағы Свияшты тыңдаған кезде, Синельниковты тыңдаған кезде маған жат болатын. Олардың религиясы, олардың айтатын әңгімелері бір түрлі маған нетпейтін сияқты. Бірақ мен солардың сөздерінен бір тазалықты сезінетінмін. Бір өзімнің, видимо, я так сильно хотела жить еще именно со своим мужем. Жанда, если женщина хотела быть счастливой, даже ей не помешает даже муж дейді ғой. Видимо, я так хотела жить, что солардың сөзінен бір отбасылық тәрбие дегенді, адамның жүрегіне деген махаббат, мейірім дегенді мен соны бір андай радиоға бір волнаға ілінесің ғой, сол сияқты ілініп кеттім ау деп ойлаймын. Басында сағаттап тыңдасам да ұйқым келетін, түсінгім келмейтін, түсіне алмайтынмын, біздікі сияқты емес, может мен бір шынымен сектаға кіріп кеттім ба, может мен елдің бәрі жаңағы ауылымда Қошмамбетінде бәрі нормальный адамдар, мен ғана осыны тыңдап өстіп басым қатып жүр ма деген секілді ойлар келетін да адамда. Себебі біздің ішіміздегі қорқыныш, білмеймін оны енді әртүрлі ғой, адамдар айтады сущность дейді біреулер, неше түрлі жын пері кіріп кетті ішіме дейді, неше түрлі. Ол, мен айтам, адамның ішіндегі өзінің қорқынышы. Біздің ішіміздегі қорқыныш біздің бақытты болғанымызды, біздің мықты болғанымызды қаламайды. Сен үйде шашың дода-дода болып, мен семинарларда осыны айтатынмын, үйде ұйықтап жатсаң сен тірі адамға керек емессің. Тірі адам сені бір WhatsApp-та бір хат келмейді. Ал енді сен бір сыланып сипанып осы 8 март бір күшті бір корпоративқа барайын, бір қыздармен бір жерге бір шайға барайын дей қалсаң,
білмеймін, енең толғатады, балаң температура кетеді, күйеуің құтырады, сиырларға дейін бірдеңке болып кетеді есік алдында, үйдегі тарақанға дейін. Сені жақсы жаққа жіберуге бүкіл әлем аяғыңнан тартатын секілді. Ол бүкіл әлемде ол сондай өзі сөйтіп жаратылған. Мысалы, түзу ағашты отқа бірінші кесіп тастайды. Андай мебель жасауға, тақтай жасауға, стол жасауға орманда өсіп тұрған ең бірінші орманда ағашты кесетін жаңағы адамдар, орманшылар баратта ең бірінші түзу ағашты кеседі. Қисық ағаш ешкімге керек емес. Бір отынға, бір деңгейге болмаса, өзі бір құлаватқан бір ағашты, бір отынға, біреу шүйіліп кетпесе, нақты бір мықтылыққа, жақсылыққа жасайтын бәрі түзу ағаштар кеседі. Мен өзімнің бойымдағы, өзімнің өмірімдегі болып жатқан қандай да бір сынақтарды мен өзім сөйтіп ойлаймын. Түзу нәрсені айтсаң, сен елге жақпайсың. Өзің түзу болсаң, сені бірінші кесет. Бірінші сен таяққа ілінесің, бірінші сөзге ілінесің. Мен қазір мысалы шашым дода-дода болып, алқаш тетіп, бір жерде білгенімді істеп жүрсем, мен тірі адамға келмес болар едім. Мен жаңағы бүкіл мына қара зло дейді ғой, сондай неге қарсы біздің қазақтық тәрбиені, отбасылық тәрбиені дұрыстықты айтқан кезде, ол уже түзу ағаш, түзу нәрсе болғасын, любой адам кескісі келеді да, любой адам бөліп жарып, мебель жасаса, мебель жасап, отын жасаса, отын жасап тастағысы келеді. Сол секілді сізде, үйіңізде бір жақсылыққа тырысқан кезде, бір сондай бір күшті, бір жерге барам, семинарға барам, кітап оқиым, немесе тағы бір өзіңді бір ақ нәрсеге апарғың келген кезде, бүкіл әлем қарсы болады. Мысалы, арам шөп секілді да, сен мысалы помидор егіп қойсаң, қасына арам шөп өсе береді, пока жылып тастамаса. Сол секілді арам нәрсе бұл дүниеде көп. Қазіргідей агрессивті уақыттың өзінде, мен кеше айттым ғой, ауаның өзінде энергия бар, агрессияның энергиясы бар, үйдің өзінде агрессияның энергиясы бар. Адам импульсивно өзінің бір қажеттіліктерін, эмоциясын тежеп үйрену керек. Мен кеше енді қалжыңдап айтсам, тоже бір кісілер айтып қойды, сен не біздің бәріміз жынды деп, псих деп, сен біз немене диагноз қойып деп. Адам өзін кішкене якорь, якорение дейді. Кемені дәу ұстайтын темір болады, зіл темір. Адам өзін кішкене бір әрдайым басып ұстап тұру керек. Деп далаңдап жаңа шашты-дода шапқылап, күйеуге бірдеңкені айтып, енеге бірдеңкені айтып емес, кәдімгі өзіңді ұстап, мен анда-санда осындай көктемде, күзде қуатыным бар еді. Бірдеңкені лағып айта салатыным бар еді. Мен өзі бір кейін бір өзіңізде бар ғой мысалы. Әсіресе менімен жасты 40-қа келген келіншектер, замандастарым. Бірдеңкені бүлдіріп қойып кезінде, бірдеңкені артық айтып қойып, мына айтылған сөз атылған оқ деп артынан өкініп жүрген кездеріңіз көп қой. Вот соны просто надо принимать. Я такая. Менде сондай бар еді. Біз өзімізді бір аппақ періштедей көреміз ғой. Прям енді прям супер елдің бәрі жаман біз ғана күштіміз деп, бірақ соны кішкене өзімізді анда-санда сондай бар еді. Кішкене өзімді дұрыстап ұстайын. Жаңа елдің қасындағы дұрыстап ұстайын деген секілді сондай бір жақсы нәрселерге осындай агрессивті уақытта кеше көп адамдар түсінбей дайректе хат өте көп келіп жатыр да, енді не істейміз, енді не істейміз, просто осознанно саналы түрде өзіңді қандай техникалар білесің, қандай енді қазір айтып тұр ғой, коучтардың заманы, психологтардың заманы, жілігін шағып майын ішіп неше түрін жасайсыздар, неше түрін істейсіздер, неше түрлі өздеріңізге сұрақтар қоясыздар деген секілді. Сондықтан дұғаларды оқып, Алланың 99 есімін айтып, өзіңізді өзіңіз ретке келтіріп, өзіңізді өзіңіз тәрбиелеп, мықтылыққа, агрессивный уақыттың өзінің энергиясы қазір ауаның өзі соғыс болып тұрған түсіну керек. Ол соғысты одан аман өршітпеу керек екенін түсіну керек. Мына синусоида деген бар ғой, неде, алгебра, геометрияда. Сол секілді өзі бір энергия кейде көтеріледі, кейде түседі, кейде көтеріледі. Сондай өзі қазір сол түсіп тұрған энергия. Қазір агрессивный уақыт, агрессивный адамдардың бәрі агрессивный қазір. Сондай кездерде өзіңізді жақсылыққа тәрбиелеуге, тыныштыққа тәрбиелеуге, өзіңізді өзіңіз жаңағы неңізді, найзаңызды алып шапқылай бермеуге, сондай-сондай нәрселерге тәрбиелеу керек. Ал енді мен көп сөйлеп кеттім деп ойлаймын. Сіздерге айтатыным, тракторшының махаббаты қосылыпты деп жазып тұрмын жерде. Егер де менімен бірге қазір эфирге шыққыларыңыз келсе, менің сабақтарымнан, менің жасап жүрген әңгімелерімнен, айтып жүрген өздеріңізге бір осы 8-ші мартта сыйлық ретінде басқа адамдарға көрсеткілеріңіз келсе, пожалуйста, мына жерге запрос жіберіңіздер, менімен бірге эфирге шығып. Мені мақтаңыздар, өздеріңізді мақтаңыздар. В общем, жаңағындай өздеріңізді елге көрсетіңіздер, мені көрсетіңіздер, өзімді көрсетейін, елді көрейін деген секілді. Мына жерде кім қосылып тұр, сол кісілерден по очереди қоса берейін, сіздер только ойбай.
Мирабелла, менің подругам. Давайте, Мирамгүл, қосылыңыз. Тракторшының махаббаты. Осы тракторшының махаббатын атын жүз рет естеймін ұтқалам. Айнұр ғой деймін. Амансыз ба? Саламатсыз ба? Барселонадан сіз. Ешкі душымды қабылдап, осылай отырған едім. Қай жақтар? Көңіл айдамын. Астана қаласынан сіздің жерлесіңіз, иә, сіздің тыңдаушыңыз, оқырманыңыз. Есіміңіз кім? Арайлым. Арайлым, өте қуаныштымын. Мені қашан тануға қашаннан бері келіп жатсыз? Нәтиже бар ма? Осы жерде тұрған міне 1800 адамға не айта аласыз осындай мерекеде? Бір өзіңіздің сондай бір вот, мен осыны істедім, менде сол болды, мен осындай мықты қызбын деп. Мен бүгін қыздарды мақтағым келіп отыр. Өзім мақтандым бағанан бері отырып алып бір сағат. Құрала ханым, мен сізді 2016 жылдан бері оқимын. Міне мына 6 жасар қызым бар. Осы қызым бесікте жатқанда бесікті тербетіп отырып сізді оқып бастадым. Сіз алғаш Астанаға, Алматыдан семинарға келген жылдан бастап, бірінші семинарыңызға бара алмадым, өйткені ол кезде декретте едім. Екінші семинарыңызға бардым. Риксоста өткен. Содан бері өзбей тыңдаймын, барлық айтқан ақылдарыңызды жасаймын. Мен қазір міне қобалжып тұрмын. Мен сізге бір сіздің айтқан ақылдарыңыздың бірі, Құран кітаптың ішіне өзіңнің құтылғың келетін жаман әдетіңді жазып салып қойып, ойыңа есіңе түскенде содан құтыласың деген. Мен жасадым. Мен барлық сіз айтқан нәрселерді жасаймын негізі. Өте үнемі айтып жүремін сізге. Барып өзіңізге де жекеге айтамын. Жаман әдетінен құтылдым деп айтсам болады. Өте қобалжып тұрмын қазір. Міне шыны керек, мен кітаптың ішінен көрсете де аламын. Кітап, Құран кітабым ішіне сіз айтқандай қылып дәл жазып салып қойғанмын. Сіз айтасыз, сол айтып отырған жерде жасап қоямын. Қалай айтасыз, 72 сағат өткізбей жазып салып қойғанмын. Үнемі жасап жүрем. Бұл бірде бір жасаған, бұдан да өте көп Құралай ханым жасап жүрген жерім. Маған дауысыңыз естілмей қалды. Өте қуаныштымын. Мен енді Құранның ішіне күнделікті Құранды, өзімнің үйімде де тұрған Құранымды күнде таңертең кез келген бетін қазақшасын ашып оқимын. Сол жерде маған не айтылады, сол күнге маған бір берілген бір не белгі секілді есептеймін. Сізге де жақсы көреміз сізді. Аман есен елге оралыңыз. Амин. Осы 9-шы Құдай қаласа. Сау болыңыз, мен келесі қыздарды. Рахмет. Жақсы. Қуаныштымын өте. Мен қалай шығамын мынадан? Қазір өзі қосылатын шығар. Келесі қызды қосып жатырмын. Қазір мына Мирамгүл қосып. Ой. Амансыз ба? Саламатсыз ба? Ассалаумалейкум, Қырғызстаннан. О, Қырғызстан. Саламат. Қашаннан бері қандайсыздар? Жақсысыздар бы? Ғажап. Машаллах, машаллах, альхамдулилля, шығып қалғаныма чексіз сүйініп жатам. Мен көптен бері мечтат етіп жүргім. Өте қуаныштым. Бүгінгі мереке құтты болсын. Енді қазақ қырғыз бір туған дейді ғой. Ауа. Мен жатқанда бізде сіздерді оңай түсінеді екенбіз. Енді сөйлеп жатқанда бәрі түсінікті болады. Даже не ожидала. Қуанталар. Ай-ай, толқынан атам. Қырғызстаннан мен сізді, мен өзім жөнінде ай-ай мақтану айтқым келатады. Мен сізді 2 жыл мұрда 2,5 жыл мұрда таптым. Ай-ай сүйініп, мен өзім баяғындай стрессте баяғындай да жүрген болчумын. Анан тау эле сіздің сабақтарыңызға қатысып, ошол айтқаныңыздың барын жасап бір чекеден анан жырғап эле результаттар вау, күйөөм менен мамилем сонун, альхамдулилля азыр тынбай подаркаларды берет. Кудайга шүгүр, өзүмө окшогон келиндерге
айтып, түшүндүрүп, сиздин аккаунтыңызды берип, ушул эжеден үйрөнгүлө, жалпак тил менен түшүндүрөт, казак болсо дагы дилиңерге дилиң мындай жеткире алат деп, мен башка мен көптөрдү окудум, көптөрдү издеп, мен жинди болуп калайын деген убакытта көптөрдү көрдүм да. А бирок эч кимиси мындай жаккан жок да, мени түшүнө турган адам жок болуп калды да. Анан мен өзүмдүкүндөй ситуациядагы адамды издедим, ошондой ситуациядан чыккан адамды издедим. Анан мен сизди таптым, Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун. Мен суу техникасы, пальчик техникасы, ахвата полный жасап, эртеден турганда ыраазычылык толтуруп, таңкы тилектерди периштелер менен сүйлөшкөндү, өзүңө эмне каласаң башкаларга ошону жазып жүргөндү. Мен тетрадтарым азыр, мен толкундан таппай деле калдым, кайсыл жерде жатат, ошол полный эмелерим турат да. Мен 2 тетрад толтургам, азыр дагы жазып жүрөм. Анан менде бир сонун эме бар, мынакей карасаңыз мен кичинекейимди. Мен Алланын 3 атын, Алланын 99 атынан 3 атты айтып жүрүп, 2 кыздын артынан уул төрөдүм. Мынакей уулум азыр 1 жаш болуп калды, Кудайга шүгүр, альхамдулилля. Аллах менен мамилеңерди түздөгөн сайын Аллахым өзү бере берет дегениңиз сонун чын экен. Анан ошол бакытка жеткендеги өзүңдүн шедевральный сценарийиңди, бир күндүгүңдү жаз деген сөз. Анан мен эмеден, роддомдон чыккандагыны жаздым, эркелеткенимди жаздым, ошол өзүмчө чувствовать этип, ошол күнгө өзүм барып келип, күнүгө сурап жүрүп, анан Кудайга шүгүр, мынакей сонун жигитти төрөп алдым. Ак берсин, баатыр жигит болсун. Мамасынын Алладан бир адамдан бир сурап алган кичинтай баласы маңдайы жаркырап, эртең Кыргызстандын мен деген мыкты жанагы жигиттердин бири болсун. Биздин энди казак кыргыздын тарихи жагдайда мен энди аналар, айелдер болсо амандыктан да алып чыккан болсо айелдер көршүмүз. Ооба, алим айыл тербетип отур го энди бүгүнкүдөй осындай мерекеде сизге тилерим. Ооба, осындай китап күндөлүктү жазган, өмүр сүргүңүз келген, армандаган ниетиңизге осы Алла бере берсин, осы балалардан берсин. Барша ушу окурмандарыма да айтарым, биздин ар бир кадамыбыз, ар бир нерсеге жасаган ниет кадамыбыз ошондоп, мен аны өз жүрөгүммен түшүндүм. Сен арпалысып бир курбуңду жамандап, анда өсектеп арпалысып жүрмөй, немесе арак ичип, немесе бир башка стеңке жасамай жүрбөй. Керисинче Аллага деген өзүңдүн мына өмүр сүрөм деген сенин ниетиңе Алла тагала өстүп беретин болуп, эмиң артынан жалгыз болмасын, серик табыңыз. Бүгүнкү мынакей балага серик кылбадымбы мен мынакей жигитиме? Ооба, кийин менде загиб, матки, киста, баардык нерсе болгон болчу да, менде бүт оорулардын баарын жыйып алып олтурган экенмин өзүм элечи. Анан ошонун тазалангандан кийин анан боюмда болуп кайрадан төрөп алдым. Болгондо дагы уул төрөдүм, ошол суранып атып, ошо еще дагы төрөгөндө дагы Фалак Нас сүрөсүн айтып атып, аятал курсун айтып атып, аябай төрөтүм жеңил болду, Кудайга шүгүр. Ошо сиз айткандай Аллахтын 99 атын тынбай кайталап атып, билбейм 2 сааттын ичинде эң сонун, эң мындай жагымдуу эле моменттерде төрөп алдым да, мындай кыйналган жокмун вообще, Кудайга шүгүр, альхамдулилля. Анан мынтип сүйлөгөндү, адамдарга жагымдуу атмосфера бергенди, жагымдуу адам болгонду мен сизден үйрөндүм да. Мен мурда деген вообще күлгөндү билчү эмес экенмин да, мен күлгөндү билчү эмес экенмин да. Так азыр болсо күлөм, жыргайм, еще менде пофигизм пайда болду. Мен дайым эле өзүмдү виноватая сезип жүрчү экенмин. Оказывается, я не виноватая, я бриллиантка депчи. Я самая красивая, я самая. Аллах мени жакшы көрөт, мени сүйөт деп элечи. Керемет. Алла биздин ар бир сиздин жагдайыңызды жасап койгон. Сиздин кирпигиңизди айтканы мен, сиздин ар бир көзүңүз, ар бир көзүңүз Алланын азыр жана кузурунда отур. Сондуктан будан ары да бакыттуу болуп, жыргап, жасап, өмүрдө
жыргап тұрып сұрып, мындай ғажап деп тұрып сұрып, я? Жақсы көріп сұрып. Өмір қамшының сауындай аз ғана дегеніңіз ешқашан есімден шықпайды да. Өмір қамшының сауындай аз ғана өтіп та кетеді. Күйеуіңді қашан сүйесіңдер, өлгенде сүйесіңдер бе дегеніңізден бастап өле. Өткен өтті кетті, келешек еме. Таушмақ, азырқа аманатты өле, жырға өле мен. Құдайға шүгір азыр күндерім соның бірінен бірі соның өтет. Қымбат парфюмдар, қымбат подаркалар, еще күйеуімдің жұмышы, дуаларды оқуатып, 40 күндікті оқып-оқуай жарымыға жетпей жатып, чоң бұрылыштар, күйеуімдің ішіндегі чоң бір жақшылықтар, финансовый жақтан да, барлық жақтан Құдайға шүгір соның жардамдарды берді. Мен сізді тапқандан кейін уже ешкімді іздемей ле қалдым. Анан кече жақында жоқ болып кеткеніңізді аябай сіз менен бірге мындай қандай десем аябай қиналып кеттім. Мен сізді күніге көріп үйреніп қалып тұрмын. Керемет. Енді бұдан да жақсылық жақсы көбейе берсін. Алла тағала енді осы жерде отырған қыздармен бірге қазір әлемде неше түрлі мынандай айтқаныңыз келсін. Соғыс болмасын, тыныштық болсын. Айтқаныңыз келсін. Сізге дағы ұзын өмір, бақтылылық қалаймын. Ұшынша көп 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 адамдарға бақытыңыз жете берсін. Көп көп адамдарды бақытты қыла беріңіз. Амасын емгісі келіп тұр. Ола. Қырға жоқсыты болсын. Сона Қырғызстаннан сізге балаларыңыз біреу Америкада, Парижде, біреу сондай болсын, насып болсын. Сондай насып болсын. Менің Мейрамгүл құрбым. Мейрамгүл. Достар. Мереке құтты болсын. Рахмет, Мейра. Қалайсың? Жарқырап, жайнап, әдемі болып отырғаныңызға прям қуанып отырмын. Инстаграм, инстаграмне осылай жарқырап шығуыңызбенен құттықтаймын. Бәріміз өте күттік. Мен қуаныштымын. Кеше енді эфир, как всегда, мощно было. Бүгінгі осындай керемет мерекеде, жан досым, бақыт тілеймін, әйел бақытын, ана бақытын тілеймін. Бәрі жақсы болсын. Халқыңыздың осылай алғысына бөленіп жүре беріңіз. Я вас люблю, уважаю. Единственная моя подруга, кому я обращаюсь на вы, это мое почтение, мое уважение. Рахмет. Любовь. Достықта Құдай өзі бір ой адамға өзіне ұқсайтындай қылып, соны Мейрам менің жолдасым көрген кезде маған айтты, ойлаушы едім әйелім ғана осылай қуама деп, тура өзім қуатын бір күшті. Иә, соны екеуміздің бір бірдей алнамыз және осы Мейрамгүлден апатаның ұрпағыдан білім маған әрдайым көп рахмет Мейрамгүл, аман бар бол, өсе бер. Аумин. Барселонадан ыстық сәлем. Рахмет. Астанадан жалынды сәлем. Қонақты күтеміз. Алла жаса, амандықта кездескенше. Амандық тілеймін. За все благодарна. Рахмет, жан. Дауыс естілмей қалды дейді. Дауыс естілмей қалды. Иә. Жақсы, Мейрамгүл. Жақсы. Амандықта кездескенше. Қыздарға сәлем. Қосылмай қалып жатыр. Келесі қыздарды қосып жатыр. Мейрамгүл өшірсең болады. Қалайсыз, қалай ханым? Қай қаладансыз? Мен Алматыдан. Ох, менің жерлестерім. Кәдімгі қосылып, негізі өзім Тараз қаласынан, бірақ қазір Алматыда студент оқып жатырмын. Құралай ханым, негізі сізді ұзақ осы бірнеше жыл болды бақылап қарап жүргеніме, дәретке жатып тұрамын. Мейрамгүл деген жаңа подругаңыз қостыңыз ғой. Мен де есімім негізі Мейрамгүл, бүгін туған күнім. Құралай ханым,
Рахмет, Мира деп айтады енді барлық подругаларым. Сол Құралай ханым негізі жалпы осы қазақ еліне ең алғаш психологияны алып келген, негізі өзіңіз ғой қазақша психологияны алып келген. Сізге енді алғыс айтқым келеді осы туған күнінде, оның үстіне 8 мартыңызбен құттықтаймын. Қазір Барселонада жүр екенсіз. Енді ол жақтан да бір жаңа білім, сол халықтың мәдениетін үйреніп жатқан сияқтысыз ғой. Тезірек ортамызға, отанымызға оралыңыз. Алдында бір айдай жоқ болып кеттіңіз ғой. Барлық құрбыларым сұрайды, сен Құралай ханымың қайда деп. Сол өзіңізбен осылай эфирге шыққаныма қуаныштымын. Ойламадым қосыламын деп, запрос жіберсем қосылып тұр екенмін. Өте күшті. Көп-көп рахмет жан. Бақытты бол бүгінгі мереке. Рахмет сізге де. Не, жас қыздар мені оқыса, мен өте қатты қуанам. Себебі менің айтып жүрген әңгімелерімді біз сияқты жасы біразға келіп, бір-екі бала туып, анда бір соғылып, мында бір соғылып, бір құлап, бір жылап, бір тұрып жүрген аналар, әйелдер көбінесе оқиды. Бірақ жас қыздардың түсінігі ашылып, болашақ өміріне деген өзінің бір запас дейді ғой. Ана өзінің бұл өмірге шынымен күйеуге шыққан кезде алдағы өмірге үлкен запас терпение, сабырлықтың бір мықтылықтың күші бәрібір керек. Себебі қазіргідей заманда жау етектен бәрі жан жақтан алып жатқан кезде шынымен бізге осындай өзімізге бір біліктілігіміз, білімділігіміз керек. Сондықтан жас қыздар оқып жатса, өздеріне оны бір керемет құрал қылып алып жатса, мен өте қатты қуанамын. Демек ағам баяғыда 25 жасында бір үлкен апай айтып еді, как твоим детям повезло деп. Сол кезде ол кісінің үйінде бір үлкен библиотека болатын, орыс кісі. Соның үйінен барып кітап алып, ол кезде енді кітап өте көп сатылмайтын, особенно мына коучингтің, психологияның кітап. Сонда жаңағы кісі айтатын, осындай 25 жасында осындай нәрселерді оқып, как твоим детям повезло деп. Ол кезде түсінбейтінмін, шынымен қазір қарасам, моим детям очень повезло. Сол секілді сенің де балаларың бар ма? Жоқ, тұрмыс құрмаған. Болашақ туылатын балаларың, болашақ өмірің, вообще күйеуіңе қатпай. Жасап алған, не дейді ана деп, проработанный, отработанный дейді ма, өзінің бүкіл минус плюсын білетін, өзіне анализ жасай алатын осындай қыздардан айналам. Алла бағыңды ашсын, бүгінгідей туған күнінде бекер қосылып отырған жоқ шығармыз деп ойлаймын. Қандай жақсы жоқсы болсын. Алла тағала бір өзі арыстай азамат әкеліп, сондай бір армандарың орындалатын жыл болсын. Рахмет сізге, аумин. Жақсы жаным, рахмет. Жақсы. Осы келіп отырған қыздар өте көп екен, сондықтан келесі қосып жатырмын. Көп рахмет жаным. Мира, бүгінгі мерекеде туылған қыздарды Мирам гүл деп қойған ғой. Ух ты! Саламатсыз ба? Көп Мирамыңызбен. Рахмет жаным, ғажап лайк қанша таңдым. Иә. Турцияда. Турцияда, иә? Кішкентай баламен көтеріп жүріп. Кішкентай баламен, иә, мен не қоямын деп. Соны ойлап кетті ғой, маска қоямын. Ештен кетпейді. Өмір. Ая ғой да атың? Ая гүл, иә. Отбасымызбен бірге болдық қой, қызым кішкентай махаббат 4 айлық сонда деген. Ой, өлкен. Иә. Да білем, қасыңызда балаларыңызбен семинарға барып, сонда нәтиже бар ма осы семинарлардан? Сол бала емізіп жүріп Турцияға семинарға барып, бір бұрышта отыратын едім, бала туылатпай емізген жетке салып қойып. Мен сол сіздің сөзіңіздің дәлелімін, нәтижесімін. Қазір Орал қаласында тұрамыз отбасыммен. Күйеуіммен сіз айтқанда индийский кино қазір. Әйтеуір индийский киноға жеттіңіз ба? Жеткенде де қазір деген мақтанған емес, сол дәлел ретінде қазір Орал қаласында тұрамыз. Үлкен үй алдық, осы ремонт жасап жаңа кіріп жатырмыз. 2-3 бизнесіміз бар. Иә, сізді тыңдап жүремін. Бүкіл YouTube-тағы сабақтарыңызды 24 сағат наушникпен, тіпті айфон мен телефон өзі тыңдап асырып кетті, зиян деп айтқанша тыңдай береміз. Бүкіл сабағыңызға қатысамыз, онлайн шыққан кезде тіптен қуандық. Онлайн сабақтар болған кезде
На карантиннен кейін шықтыңыз ғой. Иә. Сізбен байыпты сөйлесіп тұрамыз. Есімде қатты қалып қойдыңыз Ғажаплаевтың семинарында. Ол жерде таң сағат 7-те тұрамыз, сосын целый день жаңағы неше түрлі ритуалдарымыз бар, техникаларымыз бар, моншаға барамыз, одан кейін жаңағы бар. Одан кешке теңіздің жағасына шығып неше түрін жасаймыз. Сон біреуіне қалмай, қасында біреуісін жетектеп, біреуін көтеріп, мына жақта емшегімен, мына жақта күйеуді. 15 жас үлкен менің күйеуіммен екінші рет тұрмысқа шықтым ол кісіге. Ол кісінің жолдасы қайтыс болған ауырып. Қазір сол бүкіл отбасымен де татуымыз. Ол кісінің екі баласы бар. Ол кісілердің, ол балалармен де татуымыз. Күн сайын сөйлесіп отырамыз, бірге қонақта отырамыз. Мен молодая бабушкамын, екі немерем бар. Маған әкеліп тастайды, мен бақыт берем. Өзіңіз осы жақсылығыңыз, өзіңіздің жүрегіңіздің ашықтығы, сондай бір өмірге деген ғашықтығыңыз, қатып сеніп отырсаңыз, бұндай екені, бұндай бақыт, бұндай бизнестерді, бұндай бала шағаны Құдай берер ме еді. Мен сіздің күйеуіңізден қорқатын, ана дәу өзі бір мынандай бір батыр қазақтың батырлары болады ғой сонда ана сонда жүгіреміз сонда айтатын мына кісі деген бүкіл бала шағасымен бүкіл күйеуімен бәрімен бірақ семинарға келіп сон қазір көріп отырған нефтяной компанияның бір бастығы негізінде маған рұқсат не еді өзіңнің ақылың жетпей ма сонда деп барып сосын қырғай ханымнан сұрап кел бар деп айтады қазір деген қазірде айтамын көрдің ғой соның дейді нәтижесі қазір саған ұнап жатыр ғой мен өзгердім ғой десем күледі иә дұрыс қой енді мен сол жаңағы жақсы болудың мықты болудың ғана несін айтамын ғой мен сол негізі бұрыннан кішкентайымнан иә мен бірінші отбасынан ажырасып қайтып келгеннен кейін қолымда бір айлық баламен көптеген негізі қиындық көрдім сол кезде де бизнеспен айналысатын мен бала емізетін болғасын бәрінен айырылдым сосын ол кезде мындай қазақ әпкелеріміз жоқ орыстың психологтарын тыңдап бастадым семинарлары бара алмаймыз курстарын сатып аламыз неге сатады дискпен сатады соны сатып алып оқып өмірімді жасап ер адамды қалай таңдау керек қандай ер адамға күйеуге шығу керек қандай өзің болу керек екенін оқып үйреніп негізі шықтым мен жеттім соның курстарының нәтижесін де алдым бірақ та күйеуге шығып алғасын оказывается ол адам енді 15 жас үлкен басқа ортаның адамы басқа мышлениесі басқа екен соған өз өзіңді сүйрелеуге сол жеткізуге сіздің сабақтарыңыз болды деп ойлаймын маған деген әсер етті деп негізі ол үшін емес қазір деген кішкентай группа жинап мен еще үйретемін қыздарға осы жерде бір сөзіңізді бөлейінші мына менде көбінесе қыздар бір баламен екі баламен көп дайректке хаттар келіп жатады керек қараңыздаршы міне топ етіп дайын немереге дайын әже болып бәрі Құдай берем десе шынымен ол бір ақ сәтте алла тағала бір сен лайық болған күні прям бере салатын болып тұр ғой сондықтан мына біздің аягүлдің бағындай бақытын мейлі 15 жас махаббат жасқа қарамайды дейді ғой менің ойымша старше тем больше сен бір сұрағым бар еді сізге деген бүгін бір кеше бір тығырыққа тірелгендей бір жағдай болды негізі ауыр жағдай болды бір топ подружкаларымыз бар еді қыздар болып жиналып кеше бір корпоратив өткіздік бір бірімізге сыйлық бердік сол жерде ойнадық күлдік сол арамызға бір қыз жігітімен таныстырамын деп алып келді ол жерде арақ ішілді ер адамдар арақ ішті сосын тарап жатырған кезде ана жігіт оказывается машинаға отырып кеткісі келіп жатыр екен сосын айттым неге сен ішіп алдың ғой аяғы әрең тұр енді өзі әрең тұрған адам сен ішіп алдың ғой таксимен кетерсің трезвый водитель шақыр тіпті мен өзім машинамен бардым мен жалғыз болдым мен говорю жеткізіп тастаймын бәріңді апарып тастаймын таңға дейін жүрсең де лишь аман болыңдаршы арты жамандыққа ұшырамас деп айттым ешкім мені тыңдаған жоқ сосын айттым онда кешіріңдер мен милицияға звондап өзім ескертемін өзім айтамын ұстап беремін ренжімеңдер дедім ескерттім
Маған ән жерде шуылап бәрі жабылып кетті, оңына алған нәрсе, ты че такая стукачка деген сияқты. Сын айттым, я, солай болу керек болса болсын, ана жақтаға жазықсыз көшеде жүрген адамды, біреу дейтін түнде болса да больницаға кетіп бара жатырған шығар, біреу бала тууға, роддомға кетіп бара жатырған шығар, соған сендердің қиянатын тиіп, соны көріп отырған, соны біліп отырып, біз тоқтата алмасақ, олындай күнә біздің де мойнымызға жармасақ ертең деген. Сен де келіп айтасың ғой сонда, сен сау болдың, сен көріп тұрдың, неге мені жібердің, неге мені тоқтатпадың деп айтасың ғой дедім. Тыңдаған жоқ, өз жөнімен кетті сосын ол. Мен до конца күттім, қалатын шығар, басқа жерге баратын шығар, өзім апарып тастайын деп. Енді сосын үйіме кетіп қалдым, милицияға звондадым, милиция маған звондап, біз осындай адамды ұстадық деп маған да айтты. Сосын жақсы дедім. Енді таңертең тұрсам, құттықтаулардың орнына менің телефоныма деген неше түрлі боқтау сөздер, қарғыс сөздер бәрі жауыпты ғой. Тіпті өз-өзімді ешқандай мейрам, ешқандай не бәрі бітіп шықты енді шыны керек, бәрінің көңіл күйін сол жерде мен бұздым ба деп те ойладым, дұрыс емес жасадым ба деп те ойладым. Маған айтады ол дейтін, таксаға кетіп семьясын асырап жүреді деп. Сонда сөйтіп бір адамның өмірін күліп талқанын шығардым ба деп те ойлаймын. Мына жерде тыңдап отырған оқырмандар да өздері ойларыңызды жаза кетіңіз. Аягүлдің бүгінгі ақиқатқа деген, шындыққа деген басқалардың ақ жауынгер деп сол ақ жауынгердің болып мен сол бір атыма мініп жүрмін деп ойлаймын негізінде. Жоқ, ол енді сіз түн ішінде сізде ол жігітті ұстап артынан енді звондамай негізінде өзіңіз апарып тастап, менің ойымша солай. Енді шынымен қатқындық сияқты болып қалады, артынан звондап жаңағы милицияға звондап дегеніңіз, себебі достар керісінше сол жерде может трезвый водитель шақырып отырғызып жіберу керек секілді. Бірақ енді мына болған іс болды, бояусын оған да ол бір не шығар, сабақ шығар. Зато бұдан кейін ішпейтін болады, зато бұдан кейін өзіне өзі мықты болады. Мына кез келген испытание, кез келген сынақ, анадан келген сынақ, милициядан келсін, қайдан келсін, кез келген сынақ адамды только өсіреді, адамды іштей шыңдайды. Сондықтан ештеңкеге қорықпаңыз, ештеңкеге өзіңізді жаңағы лучше ужасный конец чем бесконечный ужас дейді ғой. Шынымен ол адам барып біреуді қағып кетсе, біреудің баласының обалына қалса, біреудің несіне қалса, сіз оны еще больше кеше алмайсыз. Сондықтан сіздікі дұрыс деп ойлаймын. Қиянат жаңағы біреуге қиянат шығып кеткенше, біреуге басқа бір нәрсе болып кеткенше өзіңізді жемеңіз. Олар іс болды, өзіңізді жеу емес, осындай менің істеген ісімді барлық адам істейтіндей әрекетке, осындай әрекет жасайтындай позицияда болғанын қалай негізінде. Сіздің әйел адамдарға влияниеңіз көп қой. Түсіндірсеңіз, мына сатқындық, стукач деген бұрынғы мына не болды ғой, аштық заманы болды ғой. Сонда көршісі, өзінің ағасы, туысы оның дейтін мал тығып отырғанын, алтын тығып отырғанын айтып берген. Сол кезден сосын біздің подсознаниемізде қалған ғой сондай стукач ол деген жамандық, ол сатқын жасаған адам деп. Ал мына жерде біздің азаматтық борышымыз машинаны ішіп айдаудың өзі қылмыс қой. А қылмысты біз ашкере жасамасаңыз, онда біз дейтін оның соучастнигіміз. Дұрыс айтасыз, енді сізге Америкада тұру керек еді негізі, немесе Европада тұру керек. Европаның менталитеті, Европаның культурасы сондай. Даже тіпті бізге де мүмкін келер, бір адам істесе он адам көріп, оны он адамнан кейін жүз адам, мыңдаған адам. Қазір уже өмір өзгеріп жатыр, байқасаңыздар. Бүкіл мына қазір Украинадан кейін бұрынғыдай бірдеңке салу, қазір уже бүкіл нәрсе әшкереленіп жатыр. Уже как раньше теперь не будет. Бізде даже мына шетелде, мына жерде баласының қолын өтікке күйдіріп алған, соны даже барып милиция шақыруға айтады, скорый шақыру. Себебі қазір сен балаңды өзің өтікке басып күйдірдің деп жаңағы детский не келіп алып кетуі мүмкін. Мысалы ата ана қорқады баласына. А бізде деген вообще балалар далаға қуып жіберіп қыстың көзі қарауды неше түрлі істеп жатыр ғой. Сондықтан енді бұл нәрсе бізге де келеді деп ойлаймын. Бізді менің қыздарымның өздері қазір психологиясы тура сіздікі секілді. Біреудің жаңағы біз керісінше жаманды жасырып, жақсыны арсырып, ойбай бізде бәрі күшті деп арт жағымыз бықсып қора болып мына жағымыз шашылып жатса да бетіміз жаңағы қонақ бөлмеміз жинақ қоятын қазақпыз ғой енді.
Бұл неден ашылып, керісінше бүкіл іріңсіріңімізді ашып, тазалап, ауруымызды жасырмай, ауруын жасылған өлектеді. Осыңыздан жандай дұрыс болған, мен ойымша дұрыс деп ойлайын. Бәрінің айтып қоятын білсе, ол адам рөлге отырмайды ғой, уже қорқады ғой адамдар деген. Дұрыс, енді өзіңіздің... Соны сіз айтыңызшы, жеткізіңізші бүкіл. Потому что кімді түртсеңде масаданнан, машинадан зардап шеккен біреудің баласы, біреудің анасы, біреудің әкесі қайтыс болған өте көп. Атынан бастап тексерсеңіз, мысалы, мен арақ ішетін адамдармен уже отырмаймын. Мен отырмаған алған жасы болып кетті. Мен, мысалы, окружением уже арақ ішпейді. Мысалы, мен күйеуім уже пәленбайжыл арақ ішпейді. Сондықтан ол бір адам тазаланса, өзінің окружениесі сондай болады. Мен вообще арақ ішет деген жерді уже ұмыт қалғай заман. Сондықтан басын түбінен бастау керек та. Ол, мысалы, бірге отырып, ішіп, аяқ жағында жаңда бір бәле болып жатыр дегенге, уже сізде неге оларға ішет деп? Ішпе деп айту керек. Ондай ішетін адамдармен жүрмеу керек. Ондай пақа ішпе деген айтуға жеткен жоқпын, бір күні оған да жетермін. Енді сол үшін, енді сол тазалыққа, таза өмірге бәріміз асығайық. Өзі айтып жүргенін. Иә, мәселе кішкене настроениесін ешкім түсірмейін. Мейрамыңызбен барлық адам, барлық қыздарды, барлық ханымдарды мейрамдарымен құттықтаймын. Бәріміз бақытты болуға лайықпыз деп ойлаймын. Әмин, рахмет. Сіздің де мейрамыңыз. Нұрислам деген кішкентай бала Барселонада ауырып жатыр, мен таппай қалдым, қайтадан маған жіберсеңіз. Аягүл, көп рахмет. Сау болыңыз. Рахмет сізге көп-көп. Сау болыңыз. Уақыт бөлгеніңізге көп рахмет. Уақытыңызды бөліп, осындай қыздарымыз менің живой примерларым деп айтып жүрген менің дәлелдері. Мен жаңа Нұрислам таппай қалдым. Қалай сөндіреді екен? Қас сөндіре берсеңіз болады, Аягүл. Рахмет, сау болыңыз. Барселонадан жаңа жазып жатырмын деген Нұрислам, сізді таппай қалдым. Қайтадан маған запрос жіберсеңіз. Жерге. Нұрислам ба, көмек ба, қандай деп тұрады. Жаңа мен комментарияда оқып, өтіп кетіп, оқып жатыр едім. Біз Камиля әкеміз алдында номеріңізді алып, Нұрислам, егер мен тыңдап отырған болсаңыз, больницаға барып келеміз ба деген неміз болған. Білмеймін, мына жерде запростан таппай отырмын. Нұрислам, мен сіз маған дайректке қазір тағы да жазыңызшы номеріңізді, телефоныңызды. Енді мен сізге міндетті түрде барып кетуге уәде беремін. Кімді қосайын мына жерде? Кенже Гүл деген қызды қосайын. Нәтижелеріңізбен бөлісіп, бүгінгі күнгегі 8-ші наурыздағы керемет осындай бір көріп тұрған бер қарай қарады. Мен басқа қыздар. Өшіре қоясыз ба мына қыздарды? Мен өшіре алмаймын. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жарқырап қайда. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Мерекеңіз құтты болсын. Мереке құтты болсын, қыздар. Өте қуаныш. Өмей сөйлейін, сонда көрсін. Аха. Аха. Так, мен қалай болсын? Есімім Кенжегүл, Қызылорда облысында тұрамын. Өте қуанышты. Аха, 2018 жылы Қызылордада сұлу болсын ғұмырыңға бардым. 2019-да Астанадағы ғажап, Астанадағы семинарыңыздың есімі қалай? Үлкен неде болған? Ең алғашқы жасадыңыз ғой Астанада? Құттілімге. Иә, Құттілімге бардым. Жолдасым өзі қолдап, 2000 шақырым жерді артқа тастап, өзінің машинасымен, 7 айлық қызымен барғанмын сол кезде сізге. Нәтиже бар. Өткен сіздің сол Қызылордадағы семинарыңызда үй алу техникасын айтқансыз ба, тастарды жинау керек деген.
Как раз на осы қазір тұрватқан үйім 200 квадрат метр осы үйім менің арманымда болған. Как раз сол кезде мен жалдамалы пәтерде тұратынмын. Сосын осы үйде ол кезде бір басқа басшылар тұрватты да. Сосын осы үйге келдім да күн ыстық. Осы үйге келіп шыққан кезде ауласынан тастар жинап алып гүл отырғыздым. Содан кейін бір саналы уақыттан кейін сол сіздің семинарға барып келгеннен кейін бір аптадан осы үйдің кілтін алып өзімізге құжат бойынша аударылды ғой. Нәтиже келген. Ментально дейді ғой, өзіңіз эмоциональный күйіңіз өзгерді ма осы уақытта? Иә, өзгерді. Арманда ара қатынас, адамдармен ара қатынас деген секілді. Иә, өзімді таныдым, жолдасымды таныдым, яғни қарым қатынасымыз түсінік. Сіз айттыңыз ғой, мына семинардан кейін адамдар өзгеріп, күйеуің жақсы көріп кетесің деп айтушы едіңіз ғой. Қызылордаға да жолдасым өзі алып барды машинамен. Үйге қайтып келе жатырмыз, 8 сағат жүресің. Келгенше жолдасым қарап күле берем ғой, сен жақсы көріп баратырым деп. Сонда қызықтар болсын, еще мен бүкіл баламен барған ғой семинарға. Бұрын сізді болса YouTube-тан қараймын, сонда семинарда неде күтіп жүр балаларым, жолдасым, сонда сізді көріп. Құралай ханым тірі өмірде бар екен ғой дейді ғой балдарым сізді көріп. Ол ана бізде бұрын бала кезімізде теледидар аржаны бір әншілерді көрсек солай армандайтын болса, ол кісі бір өмірде жоқ сияқты ол. Сондай кереметтер болды, жолдасым өзі қолдауды мені. Қазір ойлаймын да, қазіргі жетістігім сол түсінік арқылы. Бір рет сіздің постыңызға не жазғанмын, 2004-3 жылдар ол кезде сіз әлі шықпағансыз, неге Луза Хейді тыңдаймын да орысша. Осылай сарылдатып қосып қоямын, жолдасым сөйлейді, тасташы мына кемпірді деп. Сол кезде менде арман болды, қараңызшы, мен ол кезде иә басымда баспанам жоқ, иә астымда машинам жоқ, просто мен армандайтын, иә алла осы мына Луза Хейдің орысша айтып жатқан бір қазақша айтатын бір не қазақ қызының болмаған деген арман болатындығы да. Мынан біреуін түсінемін, біреуін түсінбеймін өткен Луза Хейдің орыс тілінде. Бірақ әйтеуір тыңдай беретін. Содан кейін сіз шықтыңыз осы 2008-2007-лерде жайлап уже ютубқа бір қыздар сала бастады сіздің ана сақтап алыпшы эфирларыңызды. Сол кезде мен айттым ғой, менің арманым орындалды. Қараңызшы, содан кейін сол арманымды бір солны сізді туралы қазақша айтатын адам деп армандап жүргенде мен үйім да көлігім да бәрі орындалып кетіпті ғой. Балам, қызды болдым. Сіздің сол неден кейін сол арман тілектер, визуализация, бес сезім мүше айттыңыз ғой, мына неде семинарда дәптеріңізде бар. Соның барлығын бірақ түсінік бірден келмейді екен, соны айтқым келеді да. Сіз ана понимание придет потом деп айтқан сол ма, бір блок болып отырып қалған ба, семинардан келгеннен кейін барлығын ұмытып қалғанмын. Артынан жүре бара қазір ойлап жатырмын, мә бұл сол кезде айтылған зат екен ғой. Сол кездегі ана лекцияларды ашсам, бұны деп Құралай ханым 2 жыл бұрын айтып тастаған екен ғой деген сияқты, түсінік арқылы келеді екен бәрі, ыммен келетін дүние екен. Сол керемет ғажап өмірді вау деп сүруді үйрендік. Міне қазіргі сіздің осы эфирға шығаратынды мен уже ментально сезіп отырдым. Міне қазір қосады деп уже ана қыздан кейін уже запрос, қазір уже потоптасың, уже не армандайсың, уже фук алдыңнан шыға береді бәрі. Керемет, сізді көргеніме өте қуаныштымын. Сіз иә, ағаңыздың арты қайырлы болсын. Бізді сол сіздің қайырыңызға ортақтастық, түсіндік, халықтың сондай бір жағымсыз ақпараттар барлығын қабылдауды үйрендік. Ол адамдарда әркім өзінің барын айтады екен, әркім өзінің бойында барын болмысы соны тек айтады, өзінің қалауын айтады. Сол сізді түсінбеген адамдарға күрескім келді да, бірақ қабылдадым. Олар барын айтып тұр. Сіздің Құралай ханым бізге керегін. Сосын сіздің армандар картаңызды ұтып алдым ғой мен, ана не жаздым ғой, пост жаз дедіңіз ғой. Сіз ана бір бойыңыздан өткен нелер туралы бір керемет бір пост жарияладыңыз конкурс ретінде. Сонда мен постым сізге ұнап, мен сіздің армандар картаңызды ұтып алдым. Керемет, көп рахмет кенже. Сау болыңыз. Жете бер. Өте қуаныштымын, жаңа кенжегүлдің айтып жатқан жаңа техника айтшы деп жатыр, техниканы айта кетейін.
жүру деген қалай, потокта жүру, энергияда жүру деген қалай. Бұл деген өзіңді күнделікті сағат сайын, секунд сайын тәрбиелеу. Әр нәрсені істеп атқанда, мына қытайлардың бір мақалы бар. Посуда жу, моешь чашку, мой чашку дейді. Ыдыс жуып жатсың ба, сен только ыдыс жу. Тамақ жеп жатсың ба, сен только тамақ же. Мен мысалы, мына бір даже жемістің өзін қазір мына жүрегім үлпілдеп Барселонада мысалы Астанадағы 250 квадрат үйімді тастап мына жерге 36 квадратқа келіп қыздарымның тілегі үшін қыздарымның жүрегі үшін білім үшін сондай бір шет тілде тіл білмеймін қиындық көп виза ала алмаймын ақшам жетпейді андаған жаңағы душ сынып қалған суық су ыстық су ақпайды деген секілді проблема өте көп бірақ соның бәрін адам задачаларды істеп жүрген кезде әрбір қиындықты мына зона комфортадан шығу ғой шетелге келу деген ол бір турист болып 10 күнге келіп кету басқа да келіп тұру ол басқа сонда апаларымыз айтады ғой тәу етіп дейді ғой мысалы мен қолымды сумен жуған кезде раковина таңертең бисмилля рахман рахим барселонаның осы испания елінің суы су ана бойымды тазалай көр ойымды тазалай көр дәрет алған кезде мына мандаринді алып келдің ба ал бисмилля мына мандариндар бұл жерде көшеде біздің алмалар секілді өседі бізге енді бұл жәшікпен келетін болғасын мен үшін бұл өте бір қызықты сосын мен соны жұлып аламын көшеден барамын да кәдімгі ағашта өсіп тұрады мынандай нелерде алмалар секілді соны жұлып алып екі талон үйге әкеліп қоямын сатып аламын көбінесе бірақ мынаны жұлып алдым кеше қыдырып жүріп сонда бүйтіп мынаны әр жаңағы ашып жеген сайын бисмилля рахман рахим осы елдің мықтылығын құя көр жүрегіме сенің потокта жүруің деген минут сайын секунд сайын тәу етіп аллаға тапсырып өзіңді осознанно саналы түрде су ішіп саналы түрде тамақ істеп мен даже айтамын ғой саналы түрде туалетке бару керек чтобы запора не было төсекке жатқан кезде ұйықтаған кезде тұрған кезде шай ішкен любое состояние любое кешегі ана агрессивный уақытты қалай жеңеміз дейміз просто осознанно здесь и сейчас осы ішкі состояниеға келу керек и әр нәрсеңді прям тілекпен ниетпен махаббатпен қабылдау керек үй алу техникасы деп айтайын иә гаухар қосылайын деп отыр гаухар қазір мен сені просто присоединилась дей ма помахать дей ма ту мына жерге неше түрлі сөздер жазылып кетті ғой мына үйдің өзінің энергиясы бар үйдің қаланың мен ойлаймын өзінің энергиясы бар адам мен мысалы өзім астанадағы үйімді алғанда соның босағасына келіп жаңағы тура сол мектептің жанынан мына үй маған ұнайды сол менің тұрып жатқан қазіргі астанадағы біздің үйде әбіш кекілбаев тұрған нұрлан өнербаев өте мықты көп кезінде мына астана жаңадан салынған кездегі сондай бір мықты мықты кісілердің үйі болған өте қатты сол жерде тұрғым келді сол үйде кірпіштен салынған сонау бір қалың сондай бір частный үйге ұқсайтын өзім үйім қатты ұнады сонда жаңағы үйдің қасына келіп шын жүрегіммен тілек тілеп сосын бір екі үш тал топырағым ба тасым ба алып кетіп үйіме әкеп гүл ектім ана гүлді еккен кезде ана женское счастье деген бар мужское счастье деген бар әртүрлі гүлдер бар ғой қазір өсіретін соның түбіне жаңағы бір 7-8-5-6 тасты қойып мысалы путешествиеге барғыңыз келсе барселонадан біреудің кетіп бара жатқан турцияға дубайға біреу кетіп бара жатса маған сол жақтан бір кішкене ғана бір тас топырақ или там көшесінде сатылатын мынандай нелер бар ғой неше түрлі сондай бірдеңке әкеліп берші деп просто оны как сол энергияны сен соған тартыласың тартылыс күші деген бар ғой мына әлемдегі ең мықты күш ол тартылыс күші қазір тартылыс күші болмаса біз вообще жер бүйтіп бітер едік сондықтан соны алып гүл ектім жаңағы кісі де соны айтып жатыр да дауысыңыз естілмей тұр ма хочу переехать астану дейді пожалуйста бәйтеректің жанына барыңыз да білгеніңізді істеңіз білгеніңізді айтыңыз фантазияңызды қосыңыз үш гүліміз 2018 жылдан бері гүлдеп тұр қаншама армандар орындалды дейді гауһар керемет қазір мен енді мына жерде кім қосылғысы келіп отыр екен қосып жіберейін мына жерде қыздар өздеріңіздің нелеріңізбен бөліскілеріңіз келсе осы сабақтардан көп адамдар менің сабақтарыма келген қыздар айтқысы келмейді әсіресе қазір дамып кеткен өсіп кеткен амансың ба армандар орындалады мен сізге осыдан 2-3 күн бұрын жазғанмын сізбен міндетті түрде мен сөйлесемін байланысқа шығамын деп тілек қабыл болсын жаным дегенсіз жаңағы көп адам осы қызды алайыншы деп мен негізі 2018 жылдан
берсимин. Аллаға шүкір, бүкіл техникаларыңызды, бүкіл айтқан бір ауыз сөзіңізді тастамай, бәрін қолданып, көзіме жас келіп тұр, нәтижеге жеткен сондай алғыр талантты шәкіртіңіздің деп есептеймін өзімді. Тұрмыстамын, бір балам бар, екіншіме аяғым ауыр, ата-енем мен жаңағы тұрмысқа шығудағы техникалар бәрін жасағанмын. Қан кеттім ғой, жылағым келіп тұр. Мен де потоктан жаңағына ойлағам, мен де обязательно қазір қосылам деп қос қойып, пасудамды жуып, газымды ағартып. Керемет, қазақтың келіндері. Ой, қарайымда өзім қуанам қойып, өмір сүргісі келген адамға қарайымда қуанам қойып, жаңа өмір деп бет қосып кем. Вау деп жанталасын. Өмір ғажап, өмір ғажап. Ата текке сәлем беру техникалары, тұрмысқа шығуға арналған техникалар, су үшу, жаңағы Алланың 99 көркем есімі мощный техникаларыңыздың бәрі маған көмектескен. Аллаға сансыз шүкір. Қазір бір проблемаға жолып қалсам, сразу Алланың 99 көркем есімін айтам, өзі шешіліп кете береді ғой. И баланы босанатын кезде де мен саналы түрде босануды, жаңағы саналы түрде баланы қаладым. Жаңағы өмірге ұрпаға келу, Алланың 99 көркем есімін айтып, сүрелерді тыңдап жүріп, баланы солай іште жатқаннан тәрбиелеу деген нәрселерді санама құйып, баламды солай дүниеге алып келдім. Өте көп көмектесті, босанғанға дейін 99 есімді айттым. Енді неде аяғың ауыр екен, енді жаңағы дейін, мына бала тула салған кездегі ең бірінші 20 минут өте маңызды. Прям маңдайынан сүйіп, ең бірінші бүкіл программаңды, бүкіл өмірге деген балаңа тілейтін тілегіңді, аналық бір батаңды, аналық энергияңды сол роддомда жатқан кезде прям қолыңа алған сәттен бастап бір 20 минут бүкіл дүние үйтілсе үйтіліп кетсін, қандай жағдай болса да балаңа бәрін беріп тастап, құшақтап, бүкіл басып, маңдайынан сүйіп, иіскеп. Себебі ең бірінші 20 минут өте қатты ананың балаға, баланың анаға деген бір ана кіндігі енді кесіліп, енді туылған балаға шынымен кәдімгідей көп көмек болады екен. Сондықтан маған сәттерім сол, Алланың үш есімі бар, Аль-Халику, Аль-Барию, Аль-Мусавиру. Соны толғақ басталғаннан айта бер, Алланы білмеймін, шыңғырып шақырасың ба, айғайлап шақырасың ба, жылап шақырасың ба. Негізі осознанный дейді ғой, өзі бір саналы түрде роддомға барсаң, түкіре саласың. Ешқандай жаңағы қиналу, шыңғыру, айғайлау ештеңке болмайды. Ол просто ешқандай жаңағыдай бір кесірі бар. Мен енді өзім кезінде неше түрлі бәле бәтердің бәрін көргенсің. Ол кездегі менің санам, ол кездегі менің әлсіздігім, өзімнің физикама өзімді өзім кескілеп, өзімді өзім ол ешқандай бізді кесір бағып бейді екен. Ешқандай біз даже қолыңды өтікке күйдіріп алсаң да, это твое внутреннее. Сен ішіңнен бір агрессия шықты, сол нәрсе сені қайтадан өзіңді ұрғылап атсың. Біздің всякі вирустарымыз, біздің всякі женский проблемаларымызды, бәрі біздің неприятие себя, өзіміздің әйелдік қалпымызды, өзіміздің аналық қалпымызды қабылдамағаннан кейін, еркек болғымыз келіп, көшеге шығып, шапқылап, жұмыс істеп жүргендіктен, өзіміздің қабілетімізді қабылдамағандықтан сондай түрлі бәле жәлелер болады. Тек қана міне сен секілді жаңағындай дұға, тілек, бұл техникалардың барлығы тек қана адамның Аллаға деген сенімін арту үшін, жақындату үшін. Мен өзім қалармен қанша маған ширк, жаңа су техникасы, Вадим Зеландтың YouTube-та да тұр, менде де YouTube-та тұр, су ішу техникасы, ширк деп жатады, не деп жатады, ол менің Аллаға деген сенімімді жаңартты, құйды маған. Мен мысалы, сенім деген нәрсе, ол өте кеше айттым кешегі эфирде, өте нәзік, бір шыны секілді сынып кететін, бір күн сен сенесің, бүкіл әлемге сенесің, күйеуге сенесің, бәріне сенесің, а ертесі күні түк жоқ, иә? Сонда ездірді техникалар адамның нейрон тізбектерін, мидағы тізбектерді қаттылауға, шындауға, сен мощь, сила, мықты болуға деген бір күшті береді екен. Мен Аллаға осылай жеттім. Осылай сенімім артты. Қазір мысалы, ешқандай техникасыз, мына сен жаңа потоктамын деп отырсың, пасудамды жуып жүріп ақ, менде мысалы өзіме өзім шақыра беремін. Мысалы виза алу, мына Барселона, любой нәрселер бір қат-қабат проблемалардан тұрады ғой, мен оны іштей өзім ойлаймын, қазір маған осынша ақша келеді. Осынша дүние келеді, мен даже уже
өзімнің эмоциямды өзім программалайтындай сондай дәрежеге жеттім. Сіздерге де сондай тілеймін. Жап жас ақылды әдемі қыз екенсің. Алла тағала бағыңды еселесін. Көп бала бақытты, ана бақытты әйел бол. Балаларыңа менің жақсылығы жоқсы болсын. Білім, білім. Балаларды оқытай. Алты баланың анасы болғым келеді. Бала туды. Амин. Қорқпаймын. Босанудан да қорқпаймын. Күшім де жетеді. Керемет жаңа. Дауыс бітіп қатып өте көп сіздің мен жатыр. Осындай болам деген, осындай өсем деген қыздардан айналасың ғой. Алла тағала осындай қазақтың сен секілді қыздары. Туамын, өсемін, көп бала туамын, бақытты боламын деген жаңа көңіліңе, ниетіңе Аллам жолыңды әппақ қылып ашып, әрдайым қасыңда болсын. Бақытты бол, бай бол, бар бол. Тұрмысқа шығу техникасын айтасыз ба дейді. YouTube каналда жаңа 6 сабақ бар. Жақсы, аха, аман сау бол жаным. Өзі мен өзі қаттарды оқып отырым. Аха, өшіре берсең болады, мен келесі қызды қосайын. Естілмей қалып жатыр дейді. Менің YouTube каналымда өте көп нелер бар. Потокты қалай ашамыз дейді. Потокты ең бірінші ашылатын нәрсе, бұл мына мен өшіре берсең болады жан. Мен өзім өшірем. Қыздар, мына жерде өзім қалай өшіремін, соны маған үйретесіңдер. Себебі мен өзім өшіре алмай масқара болып отырмын жерде. Қыздар да мына жерде өшірмейді, мен де өшірмеймін бұл. Не деген сұмдық болды. Өшіре қойсаң, себебі сен өшірмегенге менікі нетіп жатыр, қатып қалып жатыр. Енді өшті, иә? Феншуйға сенесіз ба дейді. Қазір сенбеймін, бірақ баяғыда сенгем. Баяғыда сол үйімнің идеяның энергиясын. Ох, мөлдір ханым. Қалыңыз қалай? Жақсы. Аман есенсің. Астанадан басқа. Астанадан басқа қаладан сәлем барлықтарыңызға. Мен Құрбай ханым сізді қатты жақсы көремін. Рахмет жаным. Иә. Бірге болсын. Барлық өзімнің қыздарыма, абысындарыма барлығына сізді әрдайым айтып жүрем. Құрбай ханым тыңдаңыздар деп қазетші реклама болып ең басынан сізді осы анау әйел бақыты, иә, Ләйлә Сұлтанқызының телеарнасынан бірінші көріп қалған емізулі баламен отырып, мынандай проблемамен отырып, ең бірінші рет общежитиеде отырып, міне қазір өзімнің міне үйімде, Астананың төрінде, жаңағы, как я хотела, мынау біздің осы 5 жылдың ішінде 3-ші үйіміз. Вау! Байсыздар ғой. Осының барлығы, менің ойымша, сол ең біріншіден естіген визуализация. Өйткені, ол қалай әрдайым мынау жолда өтіп бара жатып, барлығына рахмет айту. Жолда жүріп бара жатып, сіз айтып едіңіз, бәйтеректің қасына каждый раз тас қойып отырдым, сол жерде айналдым деп. Мен Астанада тұрғаннан кейін бүкіл Астананың барлық жерін жақсы көріп кеттім. Правый берікте тұрдым, сол жерге риза болдым. Сосын левый берікке садиққа апарып, мынау Триумфальная арка, арканың қасынан міне осы жылы үйімізге кіріп, содан прям, ну, расымен өмір ғажап, вау, вау деп өмір сүріп жүрміз. Енді бірінші Алла, одан кейін еңбекқорлығым. Сосын мен неге армандаңдар, мақсат қойыңдар деп беремін. Армандау, мақсат қою адамды жалқаулықтан жеңеді. Сосын адам жақсылыққа қарай талпынады. Адамның қарны тою керек, көзі тою керек, иә? Мына қарныңа басқа неге сен қайдан деген бір сөз бар еді ғой, неге тана? Қарны тоймаған кезде қабағыңды ойлап қайдан деме сондай бір сөз. Адам өзі армандап, материалды бір нәрселерге жетіп, өзінің күшіне сеніп, нәтиже көріп, өзінің мықтылығына сеніп бастағанда адам уже айналасын ойлай бастайды. Бауырыма не беремін, туысыма не беремін, ауданыма не беремін деген секілді. Сондықтан армандау деген бұл ең бірінші халыққа ең бірінші баспалдақ.
сен өзіңе бере алмай тұрсаң, өзіңе жасалмай тұрсаң, өзіңді жасай алмай тұрсаң, сен уже ешкімге ештеңкеңді бере алмайсың. Сондықтан жаңағы бұрындары мен жаңағы мінімен үй алдым, мінімен машина алдым деп Инстаграмда қойған кезде көбісі айтатын мақтаншақ, жаңағы бірдеңкесін бір какой-то бір айдағаның бес ешкі, сықырдың жер жанат деген секілді. Қазірдің өзінде де айтады, Барселонаға екінің бірі бар ватыр, сол неме жаза бересің деп. Мен бұл жақтың біліміне қызығам. Бізде мысалы көз қысты, жаңа зачеткаға 5 теңге сала салып, бүкіл группадан жинап, старыста барып өткізген кездер болған. Бұл жақта ондай жоқ. Білім деген кәдімгі қаққанда қаныңды, соққанда сөліңді шығарып алатын сондай бір білім, иә. Бірге жүріп тіл үйренесің, адамдардың салыстырасың, адамдардың өмірін салыстырасың деген секілді. Сол үшін мен қыздарымды әкеліп отырмын, сол үшін өзімнің көзімді көрсетіп отырмын. И қазақтың аналары да сөйтіп көрсеткен дейін. Мына массоны деген бар, енді оны бүкіл әлем ұстап отырады, бірдеңе деген аңыздар айтып жатады. Өте әлемдегі ең бай адамдар, ең бай, ең бай қуатты, ең талантты адамдар. Сол массондардың түп атасын зерттеген кезде олар кәдімгі строительдер болған екен, кірпіш қалаушылар болған. Әр жүріп бір жерде үй салып, келесі жерде барып дворец салған. Сонда солардың группасы әр қалада, әр елде жүру арқылы саналары ашылып кеткен ғой. Бұл шетелге бару, бір университетпен бір бітіру, иә, көру, қызығу, оның мәдениетін, оның тілін, оның қасқабағын, оның тамағын, оның барлық мынау арқылы сен деген кәдімгі көп мынандай бір түсінік келеді адамның. Сосын зона комфорта деген бар. Бізде мысалы оқып жүрген бір 2017-ден оқыған қыздар мен шыға салған кезде менімен бірге вау деді. Мен көп сөйлеп кеттім ба, мөлдір сен жіберейін, сосын айтайын ау, сонда адамдар қатып қалғандар да қанда. Жақсы, мереке құтты болсын. Үйден құтты болсын. Үйден келген бақытқа жете бер, сенің маңдайыңдағы жарқыраған бақ осы жерде отырған қыздарға да жұғысты болсын. Тілекшімін, одан ары қарай да жетсін. Өшірсең болады. Зона комфортаны айта кетейін. Зона комфорта деген, мысалы 2017-де, 2016-да менімен бірге бастаған, менімен бірге семинарларға келіп, армандап, үй алып, жұмысқа шығып, сондай бір керемет дәрежеге жеткен қыздар, мына бір не дейді, көтенің жұмсақ жерге тиген кезде, диванға тиген кезде, жағдай жақсарған кезде, бала оқып жатыр, Құдайға шүкір, үй алынды, бәрі жақсы болған кезде адам мынандай бір комфортный зонаға кіріп кетеді. Қарны тоқтық, қайғысы жоқтық аздырар адам баласы. Вот нағыз азу сол кезде болады. Вроде бы все есть, но меня все раздражает деген қыздар шығады, мынандай хаттар жазылып шығады, иә. Сол кезде адам мынандай зона комфортадан өзін өзі лақтыру керек. Мысалы маған Астана комфортный зона болды. Мен өзімді бір 2-3 ай осылай, міне осы 9 апрельге қайтайын деп отырмын. Кішкене стресс көруге, иә, мына қабағымды ашуға, көзімді ары қарай ашуға маған осындай бір шетелдің бір пинок дейді ғой, сондай нәрсе келіп болды. Сондықтан комфорт зонадан өзіңді анда санда лақтырып тұрғанда дұрыс. Сол мына қазіргі мен енді Барселонаны айтып жатқанымда сол ғой. Көрсе екен адамдар, көп жағдайды көрсе екен, жалқаулықтан айырылса екен деген секілді. Ал енді тағы бір қызды қосайық. Менде уже 50-60-70 минут болып кетіпті, осы соңғы бір қызды қосайын. Вау, вау деп, қандай мына жерде қыз бар екен, вау дейтін дейін, мына жерде қып қызыл көйлекпен бір қыз вау деп отыр екен, сол қызды бастасын. Ал енді сондай бір сағаттан аса отырып қалыпты, қараңғы болды. Мен сіздерге сағат 22:00-де ұйықтаңыздар деп кеше айтқан болатынмын, сондықтан қазір эфирден кейін жақсылап тұрып ұйықтаңыздар. Алдағы эфирлерде көп медитациялар, кешке қарай осындай сіздерге өзімді көмектескен көптеген техникалармен бөлісіп айтып жүретін боламын. Неге мына жерге қосылмай кетті, мен жаңа бір қызды қосқан сияқты едім. Феншуйға қазір сенбеймін деп айтып жатырмын ғой енді. Мен істемеген нәрсе жоқ деп жаздым ғой постта. Сонау 94-ші жылы Зеленый базардағы құмалақ шаппайға барып құмалақ салдырғам. Феншуйды оқығам. Не дейді андай, оқымаған нәрсем жоқ. Енді ол үшін мен атып тастайсыңдар ма білмеймін. Сіздер де енді сонау 90-шы жылдан бастап етектеріңізге намаз оқып, бастарыңызға хиджаб жегіп тұрмаған шығарсыздар. Елдің бәрі жүре бара, келе бара өседі, өзгереді. Жаңағыдай санасы толығады. Сондықтан это мой путь. Ол үшін ренжісеңіздер де, ренжімесеңіздер де, это только рада.
то, что я все это увидела, почувствовала, көрдім деген секілді. Вау, десеңіздер, шоқшым, вау, деп бәрі. Вау! Вау, деп айтсы. Оңға, сіз бүгін... Сәметсі, мен вообще ойлаған жоқпын, қосылып кетеді деп, шок болып тұрмай. Есіміңіз кім, қай қаладан сіз? Мен Өскемен қаласынан, атым Гүлжаз. Ой, Гүлжаз. Мен сізді оқуға себепкер болған анам. 2017 есімде жоқ, айтып, осы қалаға көшіп келгенбіз 2016 жылы. Содан бастап, көзім ашылды деймін бе? Шайлығыңыз. Нәтиже бар ма енді сол 2016-тан бері оқып жатқанға? Нәтиже жоқ болса, кейін сіздер үшін мені ұсат елдер. Қайсаны қалай? Мінезіңді өзгермеген, түк бір баймапсың да, қалай хан байлық туралы айтады. Өзі әні бар. Жоқ, Аллаға шүкір. Нәтиже бар, Аллаға шүкір. Да, не айтайын деп тұрмын, ұмытып қалдым ғой, өзім не айтқай тұрғанымды. Айтып қалдым ғой. Сол сіздің онлайн сабақтарыңызға қатысқан, мамам сіздің Астанадағы офлайн форматта болған немеңізге семинарыңызға барып айтқан. Сол мен өзім онлайн ғана оқи алдым. Сіздің сол 40 күн оқы дегендеріңіз оқып жүріп, балам, өзі екі баламда да угроза болды, сонда 40 күн тоқтамай оқып жүріп, айтып, аман есен дені сау ұрпақты дүниеге әкелдім, Аллаға шүкір. Сол енді жолдасыммен ара қатынаста қалай хоппоно-поно әдісі болсын, ана үш п понять, простить, принять деген соның барлығы күнделікті өмірде қолданып жүреді. Енді мен өзім өзіне тану пәнінің сабағымын. Сонда сіз бір айтқан сөзіңіз бар еді, негізгі ең маңызды керек сабақ осы сабақ деп. Соны көпшілік адам түсінбейді де, соны енді қаз декреттеп отырмын енді әзірше. Бірақ та сол декреттен шыққан кезде жаңа леппен шығармын деген ойдамын енді, Алла бұйыртса. Декретте отырған кезде кәдімгідей ат души өзіңе, балаңа көңіліңді бөліп, өзіңнің бір өміріңдегі алдағы істейтін программаларың, өзіңмен өзің көп жұмыс істеймін, өзің өзін өзі таныды. Иә, сол өз өзіңді тастап жібермеймін деп, расы мен де иә. Мамаңа сондай күшті қызды тәрбиелеп. Иә, сіз бір айтып едіңіз ғой, бір әулетте біреу шығады, ана туды ұстап шығады осы әулетті, мен дұрыс неместеймін деп. Ана ата текті зерттеу дегенді, ата апаларымнан сұрап, кім болған деп бәрін жазып, сол оларды істеп, одан кейін не етейін деп тұрым. Соның кейін бірінші қызымды 2020 жылы босанар кезде, соңғы бір сабағыңызға қатыстым ба, сонда неме болды сол кезде, ана 40 күнге дейін балаңа жақсы тілектер айтып отыр, емізіп отырғанда бір сот құшқылап отыр ма, балаңа ғана тек қана 40 күн вниманиең барлығын соған бер дегенді, солай екінші баламда да солай болды, сол айтып, Аллаға шүкір барлығы. Рахмет сізге. Енді Алла бұйыртып, сіздің балаларыңыздың жолын менің балаларыма берсін, сіздің балаларыңыз секілді мен де балаларым білімді елінің іргесін ұстар азамат пен азаматшалар болып өссін деп тілеймін. Енді сіздерге қарап бой түзеп келе жатырмыз. Мына мамасының ішінде қандай ой бар, қандай білім бар, қандай біліктілік бар, міндетті түрде ол балаға жоғат. Сондықтан саналы түрде өмір сүрсең, саналы түрде жатсың, иә? Мен өзім білем, балаларым демізген кезде мен осы Правдина, сол Луиза Хейлер, Сиештерді оқып, мына есіктің алдында мынандай фундамент салынып тұрса, тілеп отыратын, емізіп отырып, мына жерде үй болса екен, мына қызым осындай бір ақылды қыз болса екен, саналы қыз болса екен, білікті қыз болса екен деп. Сондықтан оның бәрі санадан байланысты ғой, жаңағы ойдан, санадан. Құр басқа жақты қиялдап, немесе басқа бір неге мен осы күйеуге шықтым екен, баяғы бір болып керек еді деген секілді болмайтын бір фантазия. Мені көбісі айтады, құралай қиял деп ше. Мен айтам, ол жаңа біреумен алысып жүрген, біреумен басқа бір өкініп жүрген адам, сондай адамдар нағыз қиял адамдар. Ал сен болашақты программалап, болашақты балаңа тілек тілеп отырған, ол нағыз жаңағы өмір сүрем деген осындай Гүлжаз секілді қыздардың, мен 1000% сізге айта аламын, сіздің балаларыңыз ертең қазақтың мен деген азаматтары болады. Әмин, айтқаныңыз келсін. Мамасынан осыншама білімділікті, біліктілікті көріп отырған Алла тағала сол балаларыңның қуанышын көрсін. Бәріміз бала тәрбиелеп отырмыз. Қазақтың азаматтары, болашақ бәрі ақиқат өмірде, таза өмірде, дұрыс өмір сүруге. Балаларың өзіңнен 1000 есе асып түссін, солардың қуанышына тоймай, жасың ертең бір 90-ға келгенде баяғыда құралай ханым айтып еді.
мен айтқаныңыз келсін. Рас, сандырақтап бірдеңе тыңдамай, сол YouTube-тан қосып қойып, сіздің сол тыңдап жүреміз ғой. Өзіңіз айтып жүрдіңіз ғой. Мен айтқан тыңда, ана, тыңдамасаңдар 1.5 дегенге қойып қойып тыңдаңдар деп. Өткізіп алмайын деп тыңдап, сол жазып, ана, жолдасыммен жүрген кезде бағана сіз ана айттыңыз ғой, запрос жіберіңдер, қабылдайын деп. Содан кейін неме жібердім де ойлай қоямын, мен Құралай ханымның қазір қосқаса мен айтпасам ба, мен жолдасыммен жүріп жүрген кезімде Алматыға барған кезде сіздің дәптеріңізді алдырған күнеңіз, ана таңертең үш тілек жазу, шүкіршілік айту, соның барлығын толтырып жүретұғым. Соны жолдасым сол кезде әкеліп берген маған. Соны енді жолдас, ол кезде жолдасым емес, жігітім болып жүрді ғой енді. Одан кейін сол оған тұрмысқа шықтым солай. Сол мен ойлаймын да, сол кезде сіз айттыңыз ғой, үш тілекті сол тілейсің басқа адамдарға деп. Адамдарға тілеймін, бірақ менікі өзімдікі орындалып кетеді ғой. Баланы біреуге, балаға тілеп жүрмін, өзім жүкті болып қалдым. Екінші ол баламда да ұл болса екен деп мен өзім бөлемі тілеп жүрмін, өзім де ұл болып кетті ғой. Содан өзім де орындалып кетті ол нәрсе. Тілейді да, бартермен тілейді да. Мысалы, ты мне, я тебе деген секілді ше. Мысалы, мен ана бөлеме тілейін, бірақ сен Құдай маған бер деп. Ал сол кезде жаңағы бөлемге болып кетуі мүмкін де, сенде болмауы мүмкін. Ал сен сияқты ниетпен тілеген кезде ол міндетті түрде өзіңде орындалады. Иә, сол өзімде болып кетті ғой сол. Иә, Аллаға шүкір айту. Одан да үлкен көп болсын. Бүгінгі мереке барша оқырмандарға құтты болсын. Гүлжаз, мамаңның бетінен мен үшін сүйіп қой. Иә, мамам жаңа кірді сізге, міне жасты жаңа астына. Бәк, осындай әдемі, ақылды, мықты қызды тәрбиелеген, айтып тұрмын ғой, как твоим детям. Ертең қандай отбасыңды нықста, мықтыста, адамның фундаменті, әйел адамның күші ол өзінің күйеуінде, өзінің отбасында, бала шағасында. Сен қандай жұлдыз бол, қандай мықты миллионер бол, қандай мықты компанияң болсын, отбасыңда, үйіңде іріп-шіріп жатсаң, сен ешқашан маңдайыңды жарқыратып кетіп жүре алмайсың. Ешқашан адамның бетіне тіке қарай алмайсың. Ішкі жан дүниең арпалыста, күйзелісте жүрген кезде бұл көбінесе 80-70% адамға күшті беретін отбасы. Әсіресе біздің Орта Азияда, әсіресе мына Өзбекстан, Қырғызстан, біздің Қазақстан. Сондықтан қанша феминист болып кетейік, қанша ойбай мен кетпеген, бірақ бізде ол психология әлі кеткен жоқ. Сондықтан отбасыңды берік ұста, қандай жағдай болса да. Айтып тұрмын ғой, кеше ғана осыны мен айттым, ешқандай найзасыз, зеңбірексіз европейцтер секілді, американдықтар Google-ды блокировать етті, просто вот тура солай мимен соғыс ашыңдар. Мен сендерге айтпаймын, тапталып өліп қырылып біреудің ана өртеп жіберіп жата берме деп. Соғысу керек, өзіңдікін дәлелдеу керек, өзіңдікін жасау керек, бірақ мимен тура ана орыстар секілді деп барып анын жүктеп келеді, екеу бала келеді. Сол кезде шайқасып позор болып елге бүкіл ана Путинді қазір неше түрлі қылып жазып жатыр ғой, сол секілді позор болып жүрмей, ақылмен, ыммен, мысыңмен, өзіңнің сабаздығыңмен, сабырлығың иә, мен айтқаныңыз келсін, мына автомате ғой, мен бармын, мен баймын, мен бақыттымын, менде бәрі бар. Алла менің барлық жағдайымды жасап қойған, оның барлығы мына автомате ғой, ол сөзбен кетеді уже. Дұрыс, бақытты. Иә, мен айтқаныңыз келсін, рахмет. Сізге де жақсылық тілеймін, сіз жоқ болып кеткен кезде іздедік, енді жоғалмай шығып тұрыңыз, энергия беріп, рахмет сізге. Аталарыңызды алам енді, бар болсаң, не дейді, бір кеше бір сөз оқып едім. Көрбеңдей берсең көргісі келмейді. Сондықтан енді көлбеңдеп өстіп шыға беремін енді алдарыңызда. Иә, көлбеңдеп тұрыңыз енді. Иә, жарайды, жақсы, рахмет сізге. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Камилаға сәлем айтыңыз, қарап тұрамын Камиланы да. Рахмет. Сау болыңыз. Аха, өшіре берсең болады. Ал енді ойбай, 1.5 сағаттай отырып қалыптық. Сағат бағана 10-да қосылғанбыз. Сіздерге ұйықтау керек. Екі түннің ортасында отырған мынау қай елде белді шошып атпасын, дауыс жоқ дейді. Ал енді баршаңызға осындай 8 мартта халықаралық әйелдер күнінде бірге отырып сіздермен тілек тілейік. Сіздер Астанада, Қазақстанда, мен мына жақта, Алла тағала байлық берсін, бақ берсін, маңдайларыңызды жарқыратып, не тілесеңіздер де тілегіңізді беріп, бақытты болып жүріңіздер, бай қуатты болыңыздар. Бәріңізге тек қана осындай әйелдер күнінде ғана емес, басқа күндерде гүлдей жайнап, күндей құлпырып, жақсы сөздер естіп, жақсы тілектер естуге тілектеспін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Күнделікті шығып тұрыңыздаршы дейді. Күнделікті шығып тұруға тырысамын.
аламыз. Ал, қош сау болыңыздар.